біреу дос боп өз пайдасын болжайды дос демегін түбегейлі бұлжайды тәңір үшін дос болғандар бүгінде қабақ түймей көтереді жүгінде. бұдан пайда іздеме осы жалғанда берер пайда құдай ертең алғанда пайдасы үшін дос болғанды тұтта оғаш араласпа араласса зытта қаш тыңда айтыпты осындай бір жайдысын, сынап біліп достың зиян пайдасын досты сына пайда зиян тілесең сонда барып нықтап аяқ тіресен дос көңілін білмек болсаң ақырып түй қабақты сөзбен ашу шақырып сүйер мекен, сүймес пекен ер сені мәлім болар сұра қимас нәрсені қабақ шытпай ол қараса таныммен оны бірдей көрсең болар жаныңмен жүр алыстап біл өсекші ниетін от бар оның тілінде жан күйетін өсек жанжал шайқалтады жалғанды жөнде басын өсекшінің алғанды қылса зорлық жақындама кет әрі еш күмәнсіз оның жау боп кетері бұ Бо зорлықшыл дәме ғылып жағалап жүрер сені інішек деп ағалап болмай қалса ол дәмесі қалыс қап көрмегендей суып кетер алыстап дәме қылмас дос жораны таба біл сенім көрсет жаса қамсыз тоба қыл қайғы шаттық кезде дос боп өтер ер жақсылық пен жамандықты көтерер сүйер адам көп болады нанымды жүзіңді ашып жегіз тұз бен наныңды екі қылық іш жылытар өзі сын жақсы жаман кезде қылар өз ісін бір білікті ер айтқан екен осылай іске асырып сен осыған қосылай кісі алдынан нан тұзыңды үзбегін ағытып бір тәтті сөздің тізбегін осы екеуі құл қылады кісіні басқа жол жоқ болса қане іздегін екі түрлі жау болады ыза қор адамға олар құрады ғой тұзақ тор бірі кәпір олар жауы алланың өмір бойы жаулығы бар алдауының енді бір жау пайда қуған ертеден өштік дерті тұла бойын өртеген кәпір жауға қатты керек тойтарыс құрбан етер тәнді жанды тоң оры торыс жаудың болса пайда қуып өлісер бер пайдасын өзі сонда келісер пайда көрген жау жақындар қияннан пайда түсер ол жасаған зияннан жарас қатыс болса дағы жаман жау сау саламат сен жасайсың аман сау біл жаулықта пайда жоқ қой кіріспе қол тегізбе пайдасы жоқ бір іске достық ісін атқар жақсы сен тыңдап жаулық қылсаң дұшпан шығар сан мыңдап жақсы адамды дос еткендер сүйінер дос жарамсыз болса өкініп күйінер таңдаулы жұрт берсін десең қол ұшын екі түрлі болар достар ол үшін бірі жақсы кісілердің сарасы дос тұт тапсаң игіліктің бары осы бірі жүрсе алланы ойдан тастамай сол адамның кісілігі астамай осы екеумен жақын жүргін айтарым сонда болар саған ізгі қайтарым жаман аты шықса назар сапқара, қаш алыстап жүрегі оның қап қара қаш қарадан болсаң егер сөзді ұғар аққа қара біле білсең тез жығар. дана кісі білім берер мықтаған оны білген сөз айтады мақтаған араласпа жаман жанмен сенелер құлқың азып со жаманға теңелер о жаманнан қашар себеп тағы бар жақсы атыңа жаман атақ тағылар бұ жаманнан алыстау жүр тағыдан, жамандық кеп ала түсер жағадан жақсы адамдар жамандармен қатысқан содан барып тәуір ісі шатысқан көрдім талай жақсыларды осы шын, тартқан жүйік, күйік жаман арам дос үшін бектер тұрған үйдің аты сарайды өсек аяң осы жерден тарайды сарайда ұрыс жанжал да бар күндеу бар күндеу болса бірін бірі жүндеу бар сені ұлығың аяққа сап тепкесін отқа тастап айтар тағы өкпесін жақсы сыңды күндер құрбың қатарың білесің ғой сонда күнің батарын сарай іші жақ жақ болар күнде олар осы әдетпен бір жағы өлер күн болар сен берік бол артық айтпа үндеме тура жүрде еш адамды күндеме бұ күншілдік қатты кесел тегі бір жемісі оның жанды жейтін жегі бір жақсы жаман бір құдайдың әмірі құдай қылса күншіл болар өмірі не пайда бар күндегеннен осы елге күндеу деген ұрындырар кеселге бар адамға жақсылықты сен егер қылсаң жақсы боп қайтады сене бер кім қуанса сен де қуан келісіп қам қайғысын ал біреудің бөлісіп атың шықса жұрт сүйеді жә бұлар араласу үшін саған жабылар жау қып алма берік болып табанды көп ағайын сансыз туыс тап енді жалғыз жауың болса ойлама аяр деп қамсыз қалма тұзақты ұста даярлап айтқан бір ер аяғынан нық тұрған жауға атанған барлығында ықтырған қапы қалма жуыма жау сапына торға түсір өз жауыңды қапыда жау күшті деп темір қалқан дайында шоқпар жұмсап тап бергенде қабынам көтер көңілін да, дос жаранның жүгінде осы сөзді ұмытпа ертең бүгінде жау боп досың қастық етер үздігер жиған терген мал жаныңа көз тігер іш тысыңды жолдас білер қарымды білген кісі сол сапырар барыңды ол қаласа мал мүлкіңе қол салар ол қаласа жаныңды да қосалар, алар сен өзіңді сақтай білсең ғап сонда досыңды да сақтай білгін дәл сондай сақтау қиын оңай ақ қой достасу жаулық оңай қиын болар астасу жауың барма жанды баққан амалы жауы бардың сау кеткені шамалы араласпа екі түрлі кісімен бәле шығар аралассаң ісіңнен бірі арыз қой өсек сөздің үздігі бір күштеп қылар екі жүздігі ішсе шарап сен дос болма қарашы қылмас опа қалар жүрек жарасы көңіл берме пайда қуып үңілсе пайда көрмей жау болады түңілсен жүрсін десең ылғи да жұрт жақындап сұрамасты сұрай берме тақымдап бұл өмірдің қуанышын тілесең ешкісіні жәбірлеме білесің жат адамды құл етесің пыспайсың алтын төксең сақалынан ұстайсың етем десең жақынды алыс сараса ірі сөйле берме нені сұраса сен тілесең ұзақ өмір ұзынды сақы болды әкел нан мен тұзыңды бәрі жұрттың сүйсін десең сәт тілеп айт сөзіңді жүрек жарды тәттілеп десең ұзақ сен қадірлі болайын жүр қадірлеп жұрттың бәрін толайым болғың келсе атақты бай білесің барға риза болсаң өсер үлесің ылғи мақтап жүрсін десең өзіңді түзе мінез күлім қақтыр көзіңді дәл осындай болса асыл ғой ол кісі кісілік қой кісіліктің белгісі білгің келсе кісі асылын ұлығын қара байқап оның мінез қылығын. бұ бәйтті айтқан біреу сәнімен болсын таныс деп осы сөз мәнімен кісі асылын білгін келсе анықтап тіл қылығын ойын қара жә нықтап тура болса көңіл тілі қылығы сол айғақтар асылдығын қанықтап қой жаманды болсаң өзің естегер пасық адам беттің суын бес төгер тыңда білген кісі айтыпты ретін пасық жұрттан сырттап алыс жүретін қой пасықты енін білеп жөн жолдың пасық басы барша керіс жанжалдың барып көрме ыза қорға жақында қаһар төксе бұзар достық хақында. сөз сырыңды ашпа әркімге ой қылып аштың екен опық жейсің қой біліп болсын десең жұртың жақын ей бас пайдаңды еш уақытта ойлама сөз орынды болсын десең сынымен сұрап тұрса тура сөйле шынымен тура жүрсең жүзің жарқын ой таза жаның тыныш бар бәледен бой таза көп жасағың келсе сөзді ұстартып тек жүресің ұста қолды қысқартып жүрем десең беттің суын бес төкпей жалған сөзді айтпа тілмен көстектей бас көтерсе бақ пен дәулет қай тұста ей ә езгі жан соның жолын айт ұста бақпен жарас өш қып алма басыңды жараспасаң у қылады асыңды сен кісіні разғырма сөз көлдетіп кек ұстама жүрме өсекті желдетіп жел боран ғой сөз көңілді сыздатар жұрт жамандап жүрегіне мұз қатар қарсы келме үлкендерге өмірі берсең жауап сөйлей көрме сен ірі